Солтүстік Қазақстан жайлы. Артық кеттім. Қазақтар бұған ренжиді деп ойламаған едім. Негізі солтүстік. Ой, бо, кешір, сөзіңді бөліп жүрдім бе? Тарихыңды айта бер. Айттым. Ресей қазақтарға жер сыйлады дедің. Не үндемейсің? А, болдың ба не? Мен айтайын онда. Алды мен бүкіл қазақтан кешірім сұра. Не? Сен СССР-сің ба не? Немен кешірім сұрау білмейсің? СССР-де кешірім сұрау білмейтін. Не? Ашаршылық пен репрессия есіңде ме? Я. Полигон мен желтоқсан есіңде ғой. Я. Ең болмаса Ресей қазақ халқынан кешірім сұрау керек. Я. Не? Тағы да не ішінде? Айт тағы. Қара қынан тетем алан. Тағы да бір рет не ішінде шал? Кешіріңдер. Бүкіл қазақтан. Қазақтан. Солтүстік Қазақстан кімдікі? Не? Солтүстік Қазақстан. Кімнің жері? Онда не жеп жүрсем едім? Жоқ, жедің. Тарихты қопара бастаған өзің ғой, Вячеслав. Қазақтың тарихы түркілерден басталатыны бүкіл ғылыми қауымдастыққа мәлім нәрсе. Қазбек биді оқығансың ба? Иә. Соның бір сөзін жатқа білем. Осы жағдайға келетін сияқты. Қазақ деген мал баққан елміз. Ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзасына жылқының қылын таққан елміз. Дұшпан басынбаған елміз. Басымыздан сөз асырмаған елміз. Досымызды сақтай білген елміз. Дәм тұзын ақтай білген елміз. Бірақ асқақтаған хан болса, хан ордасын таптай білген елміз. Сен темір болсаң, біз көміріміз. Еріткелі келген біз. Қазақ орыс баласын теліккелі келген біз. Сен қаблан болсаң, мен арыстан. Алысқалы келген біз. Бітім берсең, жөніңді айт. Бермесең, тұрысатын жеріңді айт.